Ассалаумағалейкум, достар! Toyota Camry елулік, 2012 жылғы, 2,5. Көлік жақсы жағдайда. Так, көлік родной краскасымен, бампер сырланған. Осы есікте краска бар и осы жермен осы жерде шпаклевка бар и сосын осы жерде шпаклевка бар. Көлік қалған жері родной краскасымен. Кімді қызықтырады, хабарласыңыздар. Ассалаумағалейкум, жігіттер! Lexus GX 470, 4,7 мотор, 2004 жылғы, родной краскіде тұр. Толщинамер ұрып шықтық. Мына жерлерде кішкене лак бар екен. А так мына тоже артында лак бар, но соққы жоқ машинада. В общем, жағдай былай, кузовтың жағдайы жақсы екен. Тек қыздырып, бір айдап қарау керек, астын көтеру керек, все. Бұл Қазақстанға 8 миллион 200 мыңға барады. Кімде интерес бар, хабарласыңыздар. 2004 жылғы. Салонның жағдайы, кожаный салон, былай нормально. Жігіттер, Элантра 2017 по вин-коду, ал техпаспортқа 2016 болып түседі. Вин-код бойынша алдан слегка удар болған, но опасный удар жоқ конкретно. Көліктің екілік мотор, көлік көрініп тұр, жанып тұр көлік. Так, бұл Қазақстанға 6 миллион 400 мыңға кіреді. SE комплектация. Так, 70 мың миль жүріп тұр. Салон тап таза. Интерес болса, шықсаңыздар болады, базарда тұр. Ал, жігіттер, 2010 жылғы Альфард, 2,4, 85 мың километр, перекидка барлығы жасалған. Так, бесключевой доступ, повторитель зеркала, 360 камера, задний камера тоже бар. Велюр, капитанский сиденье алдында, ар жағында жоқ, тек осы алдында. Электронный, окей. Барлығы четко жасап тұр. Ар жағы тоже электронный, сиденьесі. Екі есік электронный, міне, 85 мың километр, push start. В общем, мына көліктің жағдайы дейтін өте жақсы болып тұр. Тазалығы көзге көрініп тұрған шығар. Көлік тап таза. Так, багажник простой. Мне задняя камера. Қызыққандар, қызықтырғандар болса, хабарлассаңдар болады. Бұл Қазақстанға 6 миллион 200 мыңға кіріп барады. Барлық терезесінде шторы. Мінекей. В общем, көлік дайын тұр, в общем, тек айдап кету ғана қалды. Тағы бір вин-код жақсы Элантра, 2013 жылғы, 1.8. Вин-код бойынша, короче, міне, багажниктен болған. Багажник өзінікі, родной, бірақ в общем, багажниктен зақым алған. Былай жақсы, көлік тап таза болып тұр. Так, бұл 4 миллион 600 мыңға барады Қазақстанға. Салон да таза. 1.8 мотор, 85 мың 500 миль жүріп тұр. Ал хабарласың, базарда тұр. Жігіттер, мына Элантраның вин-коды кайф екен. Міне, дәл осы жерден, дәл осылай соққы болған, короче, бамперден. А так басқа жерінің барлығы сап сау. Так, 2016 вин-код бойынша, техпаспортқа 2015 болып түседі. Бұл дейтін Қазақстанға 5 миллионға кіріп барады. В общем, қараңыздар, барлығы тап таза, соққы болмаған, жыл таза Элантра іздегендер болса. Мындай бір царапкілер бар енді, азғантай азғантай, жаңа көлік емес, бірақ көзге барлығы жақсы болып тұр. Тек бір астын көтеріп, бір айдап қарау керек мынаны. Смелхан.